мінезді ән, мың бұралған би, кең дастархан, жарқыраған киімдер мен көңілді қонақтар. Бұл Шымкенттік қазына би ансамблінің құрылғанына 35 жыл толуына орай ұйымдастырылған сән кеші. Фэшн-шоу байқазына шарасында өнер ұжымы қазіргі уақытқа дейінгі аралықта сахнаға киген костюмдерін ел назарына ұсынды. Отсбес жылдық тарих Шымкентті қазақтың би өнерін әлемге танытқан қазына би ансамблінің құрылғанына 35 жыл. Би ансамблі костюмдерсіз өнер көрсете алмайды. Осылай деген ұжымның көркемдік жетекшісі әрі бас балетмейстері Зәуре Жібекова би қойылымында костюмдердің айрықша рөл ойнайтынын атап өтті. Дизайнеров, біз костюмсіз ешқандай қойылымды шығара алмаймыз. Осындай уақыт ішінде бізде көптеген костюмдер болды. Осы шоу арқылы өзімізбен бірге жұмыс істейтін шымкенттік дизайнерлерді танытқымыз келді. Олардың жұмысын халыққа ашық көрсеткіміз, айтқымыз келді. Біз бірге жұмыс істейтін дизайнерлерді мақтан тұтамыз және олардың жұмысын халық таныса екен деген ниеттеміз. Фэшн-шоуда би ансамблінің тарихындағы сахналық костюмдерден қойылымға үлестірілген дефиле ұсынылды. Бишілер 2001 жылдан қазіргі уақытқа дейінгі киген костюмдермен би билеп, сән үлгісін көрсетті. Дизайнер Жанар Жұмақұлова қазына би ұжымымен жұмыс істеу оңай емес екенін, дегенмен шығармашылық жандардың арқасында түрлі жаңа идеялар туындайтынын айтты. Костюмді тек қана өзіміз жасамаймыз. Оны хореографпен, бишілермен ақылдаса отырып, музыка мамандарымен барлығымыз бірге толғатып, бірге толатын туынды болғандықтан бізде сондай ұзақ уақыт алады. Костюмді тіккен кезде біз біріншіден хореографтың бізге беретін талаптарына мән береміз. Одан кейін костюмді музыкаға үйлестіріп, түсін таңдағанда да, формаларын таңдағанда да, бас кейіптеріне барлығына бишінің ең басты Жазира Кизбаева мерекелік кешке өзінің бірегей киім үлгілерін алып келіп ел назарына ұсынды. Ол бір қойылымның костюмдерін дайындап шығу ұзақ әрі күрделі дегенмен өте жағымды процесс екенін айтады. Бұл түркмен костюмы, түркменнің ұлттық костюмы, бірақ біз бұны биге арнап, стилизовать етіп, биге ыңғайлы тіккенбіз. Бірінші бидің музыкасын талқылаймыз. Содан кейін биді, общий биді бір көріп аламыз, соған байланысты эскиз сызылады. Содан кейін түстерін, қалған нюанстарын отырып бірге шешеміз. Бұл бишілердікі, жаңағы стилизованный қазақша костюм. Бұл жерде мысалы мына оюлардың бәрі құрақ деген ол енді біздің баяғыдан ұлттық қолданып жатқан детальдарымыз, құрақпен көмкерілген бишілердің костюмі. Айта кетейік, қазына би ансамблінің құрылғанына 35 жыл толуын атап өту аясында алдағы уақытта ауқымды іс-шаралар ұйымдастыру жоспарланып отыр. Гүлдана Сидрасул, Мирас Ашенов, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.